Қалдаяқов пен Бүгінбай Батыр көшелерінің қиылысындағы танымал мейрамхана қожайындарының әбестік танытып қала халқын сыйламауы бірінші рет емес. Аптасына бірнеше рет қоқыс көлігі келіп тұрса да, жауапсыз басшылары шыққан қалдықтарды орғазып тастай берген. Алматының алтын ауданы саналатын аумақтағы жердің бұлайша полигонға айналып кетуін көрген экологтар мейрамхананың тағы бір заңсыздығын анықтады. Басыздыққа барған бизнесмендер сексеуілді тонналап тығып отырған. Бұлтарма жауаппен жаттығып алған жауапсыздар кәуіпті қарағашпен қақтап, сексеуілді сән үшін сақтап отырғандарын жеткізді. Ведь мы дрова там складываем. Сексеуіл бұрыннан қалған, 3 жыл болды жатқанына. Бізге алып келген, өзіміз тасымаймыз, бірақ сатып алдық. Ауқаттану орнына жанаса орналасқан дөңгелек жөндейтін станцияның қоқысы да осы маңнан әр аспайды. Мегаполистің мәдени өміріне атүсті қарайтын кәсіпкерлерге бұған дейін де ескерту жасалыпты. Бірақ күлкі бұланға салып жоғарыдағы көкесінің қоңыраумен қорқытпақ болған кәсіп иелері жазадан бәрібір жалтара алмады. Директорына 98 мың, жұмысшыға 48 мың теңге айыппұл салынды. Ал сексеуіл сақтағанға қатысты қылықтарын табиғатты қорғау прокуратурасы қарамақ. Пугасов деген мекен жайға ресторан. Жаңағы бірнеше рет келіп ескерттік, ескертіп бұл жерде қаланың жаңағы әкімшіліктен объезде де көрсеттік, ешқандай шара қолданған жоқ. Бұл кісілер тек қана айтады, жаңағы осы бір айдың ішінде алып тастаймыз, екі айдың ішінде алып тастаймыз, мусоры одан ары қоқыстары күннен күнге көбейіп жатыр. Аты алысқа кеткен алып мейрамхананың ескі әрі ауыр бетон қоршаулары да құлаудың алдында тұр. Алматының тазалығын тұрақты тексеретін экологтар заңсыздыққа көбіне қалталылар, үлкен кәсіп иелері барады дейді. Тіреуіне сеніп тәртіп сақтамайтындармен тірескен табиғат жанашырлары сақшылармен бірлесе отырып, тек биылғы жылдың 3 айында 26 миллион теңгенің айыппұлын жазған. Әмір Болат Құсайынұлы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.